Men jannatga kirdim dedilar. Если человек сам один выйдет на джихад против кафиров, защищать мусульман. Mana shu joydagi jihad haq ekanligini Интернеттің бұрыш-бұрышында жанатты аукционға салған псевдо-уағызшылардың үні өктем. Исламның жабылсын кейіп алған негізі адамдарды улау мақсатында сондай сөздерді айтып жатыр. Енді ақша істеу мақсатында ма или қандай да бір билік ба білмеймін ол нәрсе. Интернет деген жүйе бұл деструктивті ағым ұстанушылардың ең үлкен қаруы. Әлеуметтік желі арқылы өлімді ұлықтап, өшпенділікті өршіткендердің бүгін біреуін бұғаттаса, ертең басқасы шығады. Жастар осы тыйым салынған уағызшылардың уағыздарына қызығып, кәпірлерді көрсең өлтіру керек екен ғой деген сияқты түсінікке барып, осы жолға қарай бет бұрады. Сөйтіп осы арқылы олар өз-өздеріне дәлелдегісі келеді, өзінің мықты екенін. Әлеуметтік желіде талас тартыс көп. Бұл цифрлық дәуірдегі соғыстың жаңа түрі. Қоғамдық пікірді манипуляциялау, оқиғаның бағытын бұру, өз дегеніне көндіру, сол арқылы мақсаттарына жету белгілі бір күштің бүгінгі айламалы. Бұндай тактиканы деструктивті діни ағымдар да ұтымды пайдалануда. Көп жағдайда сценарий сырттан сызылады. Сондықтан бұл соғыстың қашан басталып, қашан аяқталатыны, бастысы ол науқан кімдерге арналған дөп басып айту қиын. Телеграмда нашид деп іздеп көрген болатын, нашид, өлең, бағандай, арабский песня. Соның ішінде қалай да білмей, бірінің артынан бірі кіріп, бағандай. Есімде емес бұлай айтқанда, бірақ кіріп, соның ішінде тыңдаған болатын. Ішінде бағандай өзбекше нелер болатын, нашидтер, арабша нелер болатын. Ол әйтеуір ортасында бағандай сөздерінде бір-екеу бағандай соғыс туралы сөздер болатын. Оған мән бермейтін. Сөйтіп, осы кезге деп сараптаманы, мысалы, осы негімде сараптама оқыған кезде түсініп жеттім. Санжар Ирисматов, Шымкент қаласының тумасы. Әлеуметтік желіде терроризмді насихаттап, сот үкімімен 7 жылға сотталды. Әртүрлі діни өлеңдер бар, мысалы, араб тіліндегі нашидтер дейді ғой, мысалы. Сол нашидтердің өзін жаңағыдай алға тартып, бір жаңағы парақшаларыңызға орналастырып қоюдың қажеті жоқ. Неге өйткені, мысалы, оның мағынасын сіз түсінбейсіз, арабша білмейсіз. Егер де оның ішінде бір экстремистік мағына болатын болса, жаңағы тұрыңдар, жүріңдер деген сияқты соғысайық деген. Егер ондай болатын болса, ол Қазақстанда, мысалы, уголовный бап бар ғой, мысалы, сотталып кетеді. Сол себептен оны ескертіп жүрміз, бірақ көпсі біле қоймайды әлі. Отбасым, әкем, анам, 2 інім бар. Мен негізінде 9 класында бітірген соң медресеге түскен болатын. Қариялық медресесіне. Ол медреседен бағандай діни сауат бермейді, тек Құран жаттау болатын. Сол жақта Құран жаттап жүріп, жартылай бітірді қариялықты. Сөйтіп, отбасылық қаражат жетпеген соң бағандай Кореяға кетуді мақсат біліп, сол жаққа кеттік. Санжар оңтүстік Кореяға туристік мақсаттағы визамен аттанды. Құжаттың мерзімі аяқталғанда елге оралмайды. Таңғы шық елінде көп қаржы табам деген оймен құрылыстағы қара жұмысты жағалайды. Кореяда бір отбасыға деген сағыныш, бірінші қиыншылық сол негізінде. Мысалы, жұмыстарды қате орындап қоятын болса, қалайдар бір ашумен ызаланып сөйлейтін болатын. Сол кездерде адам бәрібір жүрегіне жақын алады, бағана жерде. Ояқта әртүрлі адамдар бар. Мысалы, адамдар тек
ақша ұрлау, ақша жеу мақсатында мысалы әртүрлі нелерге барады, мысалы алдайды, мысалы басқа қылады. Сондай нелер бар, мысалы біреудің ақысын жеп кетеді, мысалы жұмысқа шығарады, мысалы қиналып жұмыс істейді, мысалы жарты ақшасын мен сені жұмысқа шығардым деп тұрып тартып алып қояды мысалы. Бөтен жерде тіл білмей тығырыққа тірелген жерлесіміз ортасына кектеліп, кеудесінде өксік кептеліп ашудың тұтқынына түседі. Іштегі қорғасын ауыр ойдан арылу үшін рухани тіректі интернеттегі діни контенттен іздейді. Телеграм мессенджерінен араб, өзбек тілінде нашидтерді тауып парақшасына жүктейді. Өлең болатын, білмеймін енді. Адам бір естейсіз мысалы, әртүрлі музыкалар естейсіз мысалы, адам жүрекке жақын болады мысалы. Мағынадан түсінбейсің, дін жолында құрбан ету деген мақсатпен айтылған сөздер деп тұрып, экстремизм насихаттау белгілері бар, сондай неме шығарып берді. Сөйтіп барып сараптаманы оқыған кезде бағанай қате екенін түсініп жеттім. Кеш білдім да, мән бермегенім. Оқуға бар дедім. Оқуға барғанда, мысалы үшін оқуым келеді, Құран кітапты жаттағым келеді дейді. Соларны оқыды. Енді перевод жағынан нөл бүкіл, илім жоқ. Қолдан келгенше мен өзім білген нәрсені үйреттім баламға. Намаз оқы, ұрлық жасама, тоғры жүр, тоғры сөйле. Сол сияқты барлық нәрсені осы мешітте келіп, имамдардан естігенім, уағыздан тыңдап абарғаным, например. Мен ол сияқты не дейді ана террорист деп атсы, ондай нелерге қатысымызам жоқ, мүлдем мына әңгімеден кейін естіп атым терроризм деген. Экстремизм мен радикализмге итермелейтін факторлар. Біріншіден, адамның психологиялық жағдайы. Яғни жеке тұлғаның ой өрісі, отбасы, ортасы. Көп жағдайда өмірден орнын таппағандар, тағдыр тауқыметін тартқандар, күйзеліске түскендер не қылмыс жасап, ар азабы қысқандар діннен жұбаныш іздейді. Бірақ мешіттегі имамның алдына бармайды, ой санасын шектейтін псевдо-шейхтарды қанағат тұтады. Осы бағытқа берілудің басты себептерінің біреуі самореализация дейді. Өз-өзін дәлелдеткізу басқа адамдарға. Адам өзін қоғамда қалыптастырамады, белгілі бір салада. Сөйтіп бар ол дінді іздене бастайды. Діннің жұбатушылық қасиеті бар, білесіз, қызметі бар. Және осы дін арқылы ол жұбатылады, ол адам. Жұбатылғаннан кейін бұл уже дәстүрлі бір формамен емес, мынандай деструктивті формасымен үйренеді да дінді. Бұл деген осындай екен ғой, дін деген бейбітшілік емес, дін деген кәпірлерді көрсең өлтіру керек екен ғой деген сияқты түсінікке барып, осы жолға қарай бет бұрады. Сөйтіп осы арқылы олар өз-өздеріне дәлелдегісі келеді, өзінің мықты екенін, өзінің. Сол тыйым салынған уағызшылардың уағыздарындағы айтылатын көбінеседегі тақырыптары осы жәннатқа асығу мәселесі. Жәннатқа асығу феномені дәл қазіргі кезде жүріп жатыр. Ғылым, білім оларға қызық емес. Мысалы, менің інімді алатын болсақ, інім мұсылман мысалы, оны мен бауырым мысалы, оны мен қалай өлтіремін мысалы. Ол нәрсе мен мнением бойынша ол қате нәрсе. Оған итермелеп жатқан адамдар, оған шақырып жатқан адамдардың мен ойын дұрыс деп білмеймін. Қалай өзі мысалы адам өз бауырын өзіне қанын халал деп біліп не қылады? Қалай мысалы адамның қанын төгу, адамның бір отбасын, бір мүшесін суырып алу, сол мақсатпен жұмаққа кіру деген бұл ақылға сыймайтын нәрсе. Адам ойланбастан іс қылатын болса, әртүрлі тығырыққа келіп тағалады екен. Әртүрлі қателіктерге бой алдырады екен мысалы. Кореяда 19 жасар Санжардың көңілі қалай көбірек қаражат тапсам деп туласа, ойы шырмауықтай ширатылған шытырманның ортасында. Сол эмоциямен отқа түскен көбелектей лаңкестердің жауыздығын ұлықтаған діни мазмұндағы әндерді парақшасына сақтады. Тыңдады, қуат алды. Елге оралып, полициядан шақырту түскенде тықыр таянғанын сезіпті. Өзім избіріне деген нер болатын, сақтайтын жер. Сол жаққа өзімге ұнаған өлеңдерді сақтап қоя бердім. Сөйтіп, бұл қайтып келген кейін, білмеймін қалай тарқатылды деп шықты, сол неде, 6 адамға. Мен өзім әкем берген тәрбие, біреудің ақысын жеме,
біреуге жаман сөйлеме, біреуді бір зұлымдық берме, мысалы біреуге тиіспе, күшің жетті ма күшсізге күш көрсетпе деген тәрбиемен өстім. Мысалы әкемнің тәрбиесі, бірақ қазіргі қоғамда болып жатқан қан төгіс нелері менің қазіргі көз қарасымен дұрыс емес деп ойлаймын. Исламның жабылсын киіп алған негізі, бірақ сөйлеп жатқан сөздері жылы сөйлеп тұрып адамдарды жамандыққа шақыру, соның артынан сондай дәрежеге жетті деп ойлаймын. Келіп атқанды уже көріп, жаңағыны жаным ашып кетеді, құшақтап жылаймын да, например. Бүкіл бәрі, өкінішті де бәрі. Әлі күнге дейін бұл сол баламда қарап не қылмағанын мән бермегенімге өкініштімін да. Өсе ауыр жағдай. Сол күнге дейін қиыншылық көріп жатырмыз, например, өзіңізді біліп тұрсыз. Бір тамағын абарыны, например, өзі болмайды да. Күтеміз, сағынамыз. Сол жылаймыз үйге кіріп, көрдіңіз ғой, баламыз ойындап шашымыз ағарып кетті. Мен 45-46-ға келдік. Мамамы, папамы, ұрықтары вообще келген жоқ. Келуге де батылы келмеді, сөзін шын. Өзім қарындасым, ағам болды. Көні көрсе де қорқатын сияқты. Жаңа терроризм деген өте ауыр тиеді адамға. Статьясы, басқасы. Сол сияқты. Бізге өкініштісі осы. Білімсіз адам, яғни надан болады, ештеңені білмейді мысалы. Не дұрыс, не бұрыс екенін білмейді. Оған жол көрсететін адам болмаса, ол әлбетте адасады. Мен басымнан өткен нәрсе сол, маған жол көрсететін адам болмады. Мен Корея мемлекетінде болған кезімде сол мен жанымда тұрып, әкем сияқты адам мына дұрыс, мына бұрыс деп айтатын адам болмады. Сол үшін мен бағандай қателікке кіріп қойдым. Оны мойындаймын. Енді жастарға айтатын, әрқашанда үлкендерден, өзінен білімі үстем адамдардан ақыл сұрау керек. Әрбір жасап жатқан әрекетте ойлану керек. Сот процесі кезінде Санжар жарияланған 6 материалға сараптама жасалды. 6-ы да діни алауыздықты қоздырып жазықсыз жандардың қанын төгуге шақыратыны расталды. Нәтижесінде Сайрам тұрғын алабының тұрғыны қапасқа 7 жылға қамалды. Қазір қателігімді түсініп жатырмын. Егер мен сыртта болғанда бұл қателігімді түсінбейтін едім мысалы. Қоғамдағы жастарға, қоғамдағы адамдарға беретін не? Ойланып істеу керек екен. Ойланып, ақылдасып, ақылды адамдармен, білімді адамдармен. Осы іс дұрыс па, бұрыс па деген сияқты. Ата-аналарға айтатыным, балаларды бақылау керек, телефон тынту керек. Лишний нәрсе естпеңдер деймін. Бүкіл тамырларыма да айттым. Лишний уағыз, лишний білмейсің, например, оны тегіде бір денге сызық болады, ол бізге запрет болуы мүмкін. Ағам балдарға да, сен қарындасың балдарға, бүкіл бәрге дайындап айтқанымда. Болмайды екен, тыңдамаңдар. В общем, өкінішті бізге де кешірім сұраймыз, например. Бүкіл Қазақстаннан деймін. Заманың түлкі болса тазы болып шал. Деструктивті діни ағымдардың ұраны бұл. Олар цифрлық алаңдағы кез келген жаңа тактиканы қағып алып, адам арбау стратегияларына қосады. Бұл интернет деген жүйе, бұл деструктивті ағым ұстанушылардың ең үлкен қаруы. Диалогияда ең үлкен қаруы, және де осы үлкен қару арқылы біздің еліміз болсын, бүкіл әлемдегі азаматтар мен азаматшалардың барлығын осы қару арқылы өздеріне тартып жатыр. Бұл да тартудағы жолдар өте көп. Біріншісі жалған уәде, тұлғалық дағдарысқа ұшыраған азаматтарды өздеріне байлап жатыр. Діни білімі жоқ азаматтарымыз осы жалған уәдеге сеніп, дұрыс емес идеологияның артынан кетіп қалып жатқандар көп.
бұның алдын алу мақсатында не істеу керекпіз? Ең әуелі біздер дұрыс діни бағыттағы контенттерді өте көбейту керек. Санжар қосақ арасында қоса кетіп, шыжықтай шыжғырылып қалған көптің бірі. Дүние танымында діни негіз болмағандықтан адасты. Қазір жазасын Шымкент қаласындағы колонияда өтеп жатыр. Шын мәнінде әлеуметтік желіде бір аудио материалды бөлісіп-ақ сотталып кету мүмкін екенін бүгінде көп адам біле бермейді. Бірақ білмедім деу жауапкершіліктен құтқармасы анық. Сондықтан Санжардың тағдыры әрбір адам үшін алды артыңды бағамдап әрекет қылудың маңызын ұқтырған ауыр ескерту.